Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Неліктен Египет қара жер» деп аталған. Бүгінгі сабағымыздың мақсаттары «Неліктен ежелгі египеттіктер үшін Нілдің тасуы маңызды болған түсіну». Не үшін ежелгі египеттіктердің астрономияны, математиканы зерттегенін анықтау. Ежелгі Египет егіншіліктің пайда болғанын сипаттау. Балалар, бүгінгі жаңа тақырыбымызда кездесетін термин сөздерді дәптерлеріңе жазып алыңдар. Сабақты тыңдағанда мұқият болыңдар. Бұл термин сөздер сабақ барысында кездесіп отырады. Ніл өзені, қара жер, перғауын, бөгет, канал, өзен лайы, папирус, шадуф. Балалар, сендерге бүгінгі жаңа тақырыпқа байланысты ежелгі Египеттің құрылуы бейнематериалын көруді ұсынамын. Египетте мемлекет пен қоғамның құрылуы. Біздің заманымыздан бұрын 4-ші мыңжылдықта Ніл аңғарында 40-қа тарта шағын мемлекеттер болды. Бұл мемлекеттерді патшалар басқарып, олар бір-бірімен үздіксіз соғысып отырды. Ақырында Ніл аңғарында 2 ірі мемлекет пайда болды. Патшалардың біреуі Египеттің солтүстігін жоғарғы Египетті бағындырса, ал екіншісі елдің оңтүстік сағасын төменгі Египетті бағындырды. Біздің заманымыздан бұрын 3-ші мыңжылдықта жоғарғы Египеттің патшасы жеңіске жетіп, біріккен Египет мемлекеті құрылды. Бір тұтас Египеттің патшасын перғауын, фараон деп атады. Бұрынғы басқарушы вельмождарға қызметтер берілді. Қызмет үшін олар астық, киім, мемлекеттік қоймадан ет алып отырды. Бұл қоймаларды егістікте жұмыс істеп, астығының бір бөлігін перғауындарға беріп отыратын қауымдық егіншілер толтырып отырды. Мұндай мемлекетті деспотия деп атады. Деспот сөзі грек тілінен аударғанда «мырза, құлдардың қожайыны» дегенді білдіреді. Бейне материалды көріп болсаңдар, неліктен ежелгі египеттіктер Нілге табынғанын, Нілдің неге қара жер деп аталғанына тоқталамын. Шамамен біздің заманымызға дейінгі 3000-ші жылы Ніл аңғарында әлемнің ең көне мемлекеттерінің бірі ежелгі Египет қалыптасты. Ежелгі Египет Африканың солтүстік шығыс бөлігінде орналасқан. Шілде айының басында Ніл тасып, бүкіл алқапты су басатын. Су қайтқаннан кейін өзен жағалауында өзен лайы, яғни шіріген өсімдіктер мен тірі ағзалардың қалдықтары тұнып қалатын. Біртіндеп осылай құнарлы қара топыраққа айналды. Сол себепті ежелгі Египетті қара жер деп атады. Ніл өзені көп жауын түсе бермейтін шөлді Египеттің жалғыз ылғал көзі болды. Құнарлы, тез өңделетін, жыл сайын тасқынмен келетін топырағы құнарланатын. Ніл өзені Египет халқының негізгі байлығы болды. Египет жерінің топырағы суы тартылған соң жұмсақ та ылғалды болды. Египет адам тұруға жарамсыз аймақтан біздің заманымыздан бұрынғы 4-ші мыңжылдықта халық тығыз қоныстанған елге айналды. Сол себепті ежелгі египеттіктер Нілді мадақтап былай деп: «Жасан Нілім көңілдерді тасытқан, Египетті тірілтуге асыққан, сен көрінсең шаттанады жерана, қуанады бар тіршілік кең дала, қарсы аламыз сені патша бейнесінде» деп жырға қосқан. Ніл өзенінің негізгі байлықтары әрине су тасқындарымен бірге келетін құнарлы көң болды. Өйткені халықтың басым көпшілігі ауыл шаруашылығымен айналысатын. Су көбінесе ойпаттарды басып қалды. Сондықтан египеттіктер осы аймақтарда бөгеттер мен каналдар салды. Олардың көмегімен алыс орналасқан алқаптарды суландырды. Ніл өзені жер өңдеушілердің нағыз жұмағына айналды. Мемлекет отырықшылық пен егіншілік басым аймақтарда, әсіресе ірі өзендердің аңғарларында пайда болды. Өйткені ол жердің топырағы құнарлы болып, көп өнім беретін. Негізінен дәнді дақылдар өсірілді. Жартылай бидай тектес эммерден нан пісірсе, арпадан сыра жасаған болатын. Егіншілікпен қатар бау-бақша ісі де дамыды. Негізгі техникалық дақыл зығыр болды. Зығырдан арханнан бастап қарапайым матаға дейін жасайтын. Егістіктерді, бау-бақшаларды шадуфтардың көмегімен суғарды.
Жерді өңдеу қиын болмады. Өйткені топырақ өте жұмсақ болатын. Жерді тесемен, соқамен жыртты. Сондықтан жер өңдеу құралдары мыңдаған жылдар ішінде қатты өзгерішке ұшырамады. Ежелгі Египет жерінде астрономия, арифметика, геометрия және медицина ғылымдары қалыптасты. Ежелгі египеттіктер Ніл тасыған кезде жұлдыздардың белгілі бір қалыпта орналасатынын байқады. Олар бір тасқыннан келесі тасқынға дейінгі өткен күндерді санап, бұл кезеңнің қайталанатындығына назар аударды. Осылайша египеттіктер бір жылда 12 ай 365 күн бар екенін санап шықты. Күн және су сағаттарында ойлап тапқан. Ежелгі Египетте математика ғылымы да дамыған. Оған дәлел математикалық папирустар, яғни олар сандарды папирусқа жазған. Ондағы математиканың ірі табыстары ондықтар бойынша санаған және таңбалай білген. Математиканың шығуына күнделікті тұрмыстағы өмірлері де әсер еткен. Мысалы, екінші жинаған астығының қаншасын тұқымдыққа алып қалатынын, күнделікті тамаққа қаншасын пайдалану керектігін есептеп отырған. Египетте ең жоғары дәрежеде дамыған математика ғылымдарының бір саласы ол геометрия болды. Оны жерді өлшегенде пайдаланған екен. Бірінші тапсырма – Ніл адамдарының егін өсіру әдістеріне және егіншілікті ұйымдастыруын суреттер арқылы сипатта. Төмендегі бағалау критерий арқылы жасалған дескрипторларға сүйене отырып орындаңдар. Екінші тапсырма – 5 жолды өлең құрастыру. Зат есім – ғылым сөзі, сын есім – ғылым сөзіне 2 сөзбен сипаттама беріндер. Етістік – ғылым ның әрекетіне 3 сөз жазындар. Негізгі тұжырым ежелгі Египеттегі ғылымдардың шығуына байланысты ой тұжырым жасайсындар. Ежелгі Египетте шыққан ғылымдарды келтіресіндер. Балалар, сабағымызды қорытындылай келе, мен сендерге тарихи диктант жазуды ұсынамын. Тарихи диктантқа қажетті сөздер төменде келтірілген. Осымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше.